СК фармацияның бұрынғы басшысына қатысты сот үкімі шықты. Берік Шәріп қылмыстық кодекстің екі бабы бойынша айыпталған болатын. Прокурор 5 жыл бас бостандығынан айыру жазасын сұрады. Яғни лауазымдық өкілеттігін теріс пайдалану арқылы ауыр зардаптарға соқтырды деп отыр. Бірақ сот оны кінәсіз деп танып, әрі іс-әрекетінде қылмыс құрамы болмағанын айтты. Күдіктіге тағылған екінші кінә ұңғысыз тапаншаны заңсыз сақтағандығы туралы болды. Бұған қатысты судья 2,700,000 теңге көлемінде айыппұл салды. Алайда төлеуге жататын сомасы оның былтыр тамыздан бері қамаудағы мерзімі есебінен өтелді. Осылайша Нұр-Сұлтан қаласы Есіл аудандық сотының судьясы Қанат Дүйсенбиев Берік Шәріпті ақтап қамаудан босатты.